Талдықорғанда кеңес одағының батыры 28 Панфиловшының бірі Мұсабек Сеңгірбаевтың ескерткіш мүсіні ашылды. Оның тұлғасы болашақ сардарлар мен сарбаздарды тәрбиелейтін әскери техникалық мектептің даңқ музейінен орын тапты. Мұсабек Сеңгірбаев шегінуге жол жоқ, артымызда Москва деп, қолындағы граната мен жау танкіне ұмытылып, зұлмат соғыс жылдарында көзсіз ерлік көрсеткен болатын. Сол үшін кеңес одағының батыры атанды. Отан қорғау жолында етігімен қан кешкен ерлердің ерлігі жастарға патриоттық тәрбие беріп, рухани тұрғыдан шыңдалуына үлес қосады, дейді батырдың ұрпақтары. Бұны батырлық дейді, біз айтпағанды кім айтады? Бұл кісілерді әлі айтылу керек, бұл кісілерді жазылу керек, бұл кісілерді әлі насихаттау керек. Енді менің өзімнің жеке пікірім, бұл Ұлы Отан соғысына қатысқан әрбір қазақстандық, әрбір қазақ азаматы батыр деп есептеймін.